Аттарын айтасыңдаршы, аттар қандай ол? Сиыр. Ат. Жылқы, иә? Жылқы. Тұрғызып қойса, тұрғызып қойсаңдаршы. Жатқызба сен ал. Аха. Ой, молодец. Му. Му. Сосын? Қой. Yellow, желтый, иә? Сары, қане қой. Молодец. Орысшасы баран, иә? Ана сиыр, орысшасы корова. Дұрыс па? Жылқы. Орысшасы лошадь. Бә дейді. Қане ешкі, коза. Міне, бұл үй жануарларын зерттеп жатқанымыз, иә? Түйе. Түйе. Орысшасы верблюд, иә? Верблюд. Сиыр. Сиыр. Бұғы. Бұғы? Бык орысшасы, иә? Молодец. Сосын? Есек. Осел орысшасы, иә? Есек екен. Міне, балалар, жаттап алыңдар, керек болады сабақта. Сосын қаз, гусь. Сосын? Болды. Болды ма? Үй жануарлары бітті ме? Ойбу. Енді дала жануарларын айт. Үйрек. Үйрек, иә? Маймыл. Маймыл. Обезьяна, иә? Қап-қара маймыл екен, уже видеода да көрінбейтін, не? Қап-қара екен маймыл. Горилла, арыстан, лев. Лев. Дейді. Зебра, зебра. Қазақшасы? Қазақшасы не? Армияға служить етіп келген есек, иә? Піл. Піл. Слон дейді, иә? Ең үлкен, ең ауыр осы қазір. Иә? Қолтырауын. Қолтырауын. Крокодил. Крокодайл. Қолтырауын. Жолбарыс. Тигр. Тайгер. Иә? Молодец. Сосын? Керік. Керік. Жираф. Ең ұзын осы, иә? Жираф. Мүйіз тұмсық. Мүйіз тұмсық. Носорог. Носорог. Аю. Медведь, иә? Аю деген медведь. Медведь это аю. Сосын? Бұғы. Бұғы. Олень. Бұғы, иә? Бұғы. Олень. Мынау қатарда тұрғандардың барлығы дала жануарлары, табиғаттың, иә? Мыналардың бәрі үй жануарлары, қолға үйретілген. Дұрыс па? Молодец. Мынау біздің Төре. Біздің Айша.